Түркиядағы Кастаману қаласынан Анкараға келе жатқан жолаушылар автобусы Каледжик ауданына жақын маңда аударылған. 8 жолаушы көлік апатынан көз жұмды, тағы 34-ті жараланып, жедел жәрдем жергілікті ауруханаға жеткізді. Дәрігерлер 11 адамның аса ауыр халде жатқанын айтады. Анкара муниципалитетінің хабарлауынша, автобусы жүргізушісінің рөлде көз ілініп кетіп, апатқа ұйқысырау себеп болған. Түркиядағы тілшіміз Ержан Жүністің хабарлауынша, қазір зардап шеккендер қатарында Қазақстан азаматтарының бар жоғы анықталып жатыр. Атап өту керек, Түркияда туризм маусымы ашылғалы осы айдың өзінде жолаушылар тасымалдайтын автобустың қатысуымен 4 ірі көлік оқиғасы тіркелді. Осыған байланысты түрік үкіметі жолда жүру ережелеріне толықтырулар енгізіп, шілденің бірінен бастап талапты күрт күшейтпек.